Төлебе аудандық балалар саз мектебінің оқушылары биылғы жылы орасан зор жетістіктерге қол жеткізген. Бұл туралы аталмыш білім ордасының басшысы Өркен Жалбиев есептік кеште баяндады. Сондай-ақ республикалық конкурстардан топ жарған оқушылардың нәтиже көрсетуі ұстаздардың қажырлы еңбегінің арқасында екенін айтып, ұстаздарға арнайы марапат табыстады. Өнер өмір өрнек атаумен аудандық мәдениет үйінде өткен концерттік кешті алдағы сюжеттен көрейік. Төлебе аудандық мәдениет үйінде нөмірі бірінші балалар саз мектебі күйші Құрманғазы Сағырбайұлының 200 жылдығымен оқу жылының аяқталуына орай «Өнер өмір өрнегі» атты концерт өткізуде. Биылғы жылдың ең таңдаулы деп танылған сазда өнімен күйлерді ортаға салып, жас таланттылар кеш қонақтарын әсерге бөледі. Бұл тұста бүгінгі кешке арнайы қатысқан Төлебе ауданының білім саласына елеулі үлес қосқан ардагер ұстаздар оқушылардың өнеріне тәнті болғандарын жасады. Бүгін енді аудандық саз мектебі балаларының жылдық есебін көріп, керемет қуанышқа бөленіп отырған жағдайымыз бар. Өркен бастаған осы саз мектебінің ұжымына үлкен рахмет айтқымыз келеді. Жаңа қандай табыстарға жеткен республикалық көлемдегі облыстық іс-шараларға қатысып, республикалық іс-шараларға қатысып, барлық жерден де жүлделі орман оралғанының куәсі болып отырмыз. Қуанып отырған жағдайымыз бар. Өнер деген құдірет дейді ғой. Өнер құдірет екінің біріне қона бермейтін. Мынау ақындық та сондай. Ақын болу да бір Алланың берген сыйы дейді. Сол сияқты өнер де үлкен құдірет. Осы жастарымыздың өнері өрге өрлей берсін. Мынау өркен бастаған ұжымға үлкен табыс тілейміз болашақта. Мына еңбегінің осы жемісі осы шығар. Мінекей жылдық есебін көріп балдардың осыншалықты құрметке, елдің құрметіне бөленіп жатқанының куәсі болып отырмыз. Рахмет. Өнер шығармашылық жандардың өмірі болып табылады. Өмірін өнерге арнағысы келген жас таланттыларда жыл сайын артық келеді екен. Мәселен, саз мектебінде бүгінгі таңда 370-ге жуық оқушы білім алуда. Олардың жартысынан көбі нәтижелі көрсеткішпен республикалық байқауларда көзге түскен. Бұл тұста саз мектебінің директоры Өркен Жалбиев білім ордасына оқуға құштары зор шәкірттердің көп екенін тілге тиек етті. Сондай-ақ шалға елді мекендердегі ата-аналардың сұраныс берулеріне байланысты қосымша филиалдар ауданға қарасты бірнеше ауылдарда ашылғанын айтты. Жалпы бүгін осы аудандық саз мектебінің есеп беру кеші бізде дәстүрге айналған. Бір жылдық қорытынды ретінде сол жылғы жетістікке жеткен оқушыларды марапаттау кеші. Және де осы жылы бітіріп кеткен шәкірттеріміз бар. Сол шәкірттерімізге куәлік тапсыру, бізде мемлекеттік мекеме болғандықтан арнайы куәлігі беріледі. Сол кеште өзіміздің арнайы марапаттарымызбенен бір жылдағы жеткен жетістіктерімізді халыққа, ата-аналарға және де бөлім басшыларына есеп ретінде беретін кешіміз. Биылғы жылы Төлебе аудандық балалар саз мектебі үшін өте жемісті жыл болды деп есептейміз. Олай айтуымыздың бірден бір себебі біздегі би сыныбы биылғы жылы Астана қаласында, Алматы қаласында, Қызылорда қаласында және Түркістан мен Шымкент қалаларында осы би сыныбының шәкірттеріміз жүлделі бірінші орынмен иегеленіп келді. Және ақшалай қаржылай сыйлықтары бар, сол сыйлықтарымен келген жайы бар. Алдағы келе жатқан жылы екі жылдың көлемінде болды бізде саксофон аспабы ашылғанына. Сол аспаптан биылғы жылы Құда қаласа нәтиже көрсетеміз деген ойда болып жатырмыз. Жаңағы айтып жатырмын ғой, жас музыканттар байқауы. Сол байқауда биыл үрмелі аспаптар бойынша байқау болады. Сол байқауда шығатын шәкірттеріміз бар. Және де енді өнер саласына тәрбиелеп жатқан шәкірттеріміз болғандықтан бізден жетістіктердің шығуы міндетті. Иә, сондықтан да біздің әлі талай шығаратын шәкірттеріміз бар деп ойлаймын. Аудандық саз мектебі болғандықтан осы Шалғай ауылдағы орналасқан елдерден де біздің қосымша ашылған филиалдарымыз бар. Атап өтер болсақ, Қазығұрт ауылындағы домбыра сыныбы бар, Бермінгеле Абай ауылында домбыра сыныбы бар, Ақбастау ауылында домбыра және қобыз сыныбы бар. 1 мамыр елді мекеніндегі орналасқан мәдениет үйінде 100-ге тарта шәкіртіміз бар.
ол жерде қобыз, аккордеон, фортепиано, дәстүрлі ән, сол сабақтардан тәлім-тәрбие алатын шәкірттеріміз бар. Оңтүстік ауылынан былтырғы жылы ашылды бізде. Оңтүстік ауылында да дәстүрлі ән және де домбыра сыныбы бойынша шәкірттеріміз бар. Негізгі орналасқан жеріміз Көксайы елді мекенінде. Сол жерде 200-ден аса шәкіртіміз бар. Бүгінгі мерекелік кеште мың бұралған бишілер, көркем сөз шеберлері, сан түрлі аспаптарды игерген таланттылар өнерлерін ортаға салуда. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем әнмен тәтті күй демекші, мұндағы қоңыр дауысты әншілер де, халықаралық жарыстарға дайындық бастаған мың бұралған бишілер де бар. Әрине, мұның артында жауапты жетекші мен талабы зор ұстаздардың бары анық. Олар да бүгінгі мерекелік кеште марапат төрінен көрініп, еңбектерінің жемісін көрді. Өзім хореографпын. Осы Төлеби саз балалар саз мектебінде 2019 жылы дан бастап жұмыс жасаймын. Биыл 4 жыл болды осы жақта жұмыс жасап жатқаныма. Ал грамотаға келетін болсам, мен осы жылы көптеген жаңа конкурстарға қатыстым. Соның жемісі деп ойлаймын. Например, қалада көп қой хореография. Бұл именно Төлеби ауданында, Первомаевкада, Георгиевкада именно хореография жоқ еді саз мектебінде. Сол осы жақта жұмыс істегелі мен балалармен жұмыс жасап жатырмын. Өте көп қыздар қатысады биге. Өте икемдер жақсы. Биге көп адам қатысқысы келеді негізі, бірақ бізде орын шектеулі да. Алла бұйыртса, бірақ көбейтеміз деген ойдамыз. Айта кетейік, биыл 12 оқушы саз мектебінің бітіруші түлегі атанып отыр. Бүгінгі ауқымды концерт барысында түлектерді өздерінің алғыстарын ұстаздарына білдіріп, салтанатты түрде өз куәліктерін алды. Бұл тұста жанарларынан қимастығы байқалған шәкірттер осында алған біліммен болашаққа қадам басып, өнер жолын жалғастырамыз дейді. Мен осы музыкальный школада оқып жүргеніме 5 жыл болды. Осы мектепке 12 жасында келдім, қазір 16-тамын. Уже бітіруші түлек болып жатырмын. Тоқпа Тоқсбай мектебінде 11 сынып оқимын. Осы күнге дейін Түркістан, Шымкент қалаларында және аудандарда көптеген өнерлер көрсеттік. Оркестрлер ойнадық, ансамбльдер ойнадық. Және мені осындай жетістікке жеткізген, осылай үйреткен, өзінің еңбегін кетірген Нұрай апайларға, Жанберешева Перизат апайларға, және музыка әдебиетінен берген мұғалімдерге, сольфеджиодан берген мұғалімдерге бәріне алғысымды білдіремін. Ендігі жерде Төлеби аудандық балалар саз мектебінің ұжымы алдағы уақытта оқушыларды халықаралық конкурстарға қатыстырып, еліміздің абыройын асқақтатар оқушыларды даярлауды жалғастырамыз деп отыр. Шапағат Уәлиханқызы, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.